қазақ әдебиеті мен мәдениетінде көрнекті педагог, жазушы, журналист әрі аудармашы Назипа Құлжанованың қайраткерлік болмысы байтақ бір әлем. Қазақ әйелдерінің шолпаны. Даналығы жағын алғанда, білімдарлығы жағын алғанда, мына ұлтқа қызмет ету жағын алғанда Назипа Құлжановаға тең келетін адам жоқ. Сол бір заманда Абайды қазақ әдебиетінің атасы деп тани білген Назипа Құлжанова саналы ғұмырын оқу ағарту ісіне арнап ұстаздардың ұстазы атанды. Сапарғали Бегалинді үйінде қолбалағы ұстап оны оқытқан, Әлкей Марғұланды оқытқан, Жүсіпбек Аймауытовқа сабақ берген. Қызда болса алаш қайраткерлерімен ұйық тіресе жүріп, өмірінің соңына дейін ұлт мүддесі үшін еңбек еткен Назипа Құлжанованың өмір жолы жайлы білім және мәдениет арнасынан толығырақ көріңіздер.